үшін тақырып та автор да маңызды өйткені екеуі бір бірінен ә, бөле жара қарауға болмайтын факторлар ғой ал енді бірақ болады кейбір авторлардың өзінің төселген тақырыбы болады соған байланысты әсіресе мен ә, кім нені қалай жазғаны өте маңызды әрине ол тақырып керек өйткені қызығушылығыңа өзіңнің жасаған ортаңа ә, талғамыңа қарай тақырыптарды талдайсың авторларды да та солай талдайсың бірақ ішінде өзің тұшынып ләззат алуың үшін өзіңе бір сіңіуі үшін қалай жазғаны өте маңызды мен ең бірінші сүйіп оқитын авторым абай сосын әуезов суреткерлігі ұнайды абайдың жалпы интеллектісі танымы ұнайды ыыы сосын мағауин ол кісінің тарихи жадысы сосын мынау сөз қолданысы әбіш кекілбаев психологиясы ұнайды маған керемет психолог мен үшін сосын джек лондонның сосын аквутагаваның ә марк твеннің новелласы керемет иә жеке қағидалар <ın centimeters> yeah, ә, бар мен кітапты ә, былай қайырып оқығанды ең қатты жек көрем. кітапқа құрмет ретінде білімге құрмет ретінде сосын маңызды түйіндерін а, сызып оқу мәселесі а, сосын маған ыыы сюжет қуалағаннан көрі ойын таным қуалаған мендегі басты қағида кітап оқыған кездегі маған не береді деген фокустан қараған осы қағиданы ұстанамын иә ондай нелерді міндетті түрде сызып қоямыз кейбір кітаптарды көгалаып тастайтын кезіміз де болады ол әсіресе танымдық мәселелер сосын ыыы ә, керемет бір жазушының шеберлігін көрсем автордың айтқысы келген ой түйіндерін көрсем ә, оларды мен міндетті түрде өзіме керек деп тапқан тұстарын ә, сызып аламын иә yeah, uh, электронды кітапты жиі қолданам жұмыс uh, барысында және бір нәрселерді жазу сызу барысында іздену барысында көп қолданылады ал енді интернет кітап дүкендерін оны uh, да енді жиі uh, процеске мынау карантиндік талаптар күшейген мезгілден бастап бұл нәрсе алдыңғы орынға қарай өтіп келе жатыр соңғы кезде кітаптарды интернетпен заказ беріп алдырып иә маған әсері болды ә, бір мысал айтсам ә, абайдың абыралы деген абыралыға деген өлеңі бар иә бұл жердегі абыралы мен үшін синдром кәдімгідей ә, өзінің адамгершілік борыш ә, парыздарын ә, мазмұнын бұзып тіпті мүлдем танымастай етіп бұзып формашылдыққа салынып істеудің ақыры бұл соңында абай өз диагноз қояды ә, бұнда ми жоқ құлақ бар деп яғни жеке фильтрі жоқ тұлға ретінде ә, бұл кісі және ә, бұл өлеңді түсіну және ауралының синдромын парқтау менің де кейбір комплекстерімді Ә, мынау жеке тұлғалық комплекстер болады ғой ұлттың алдындағы борышың ә, сонымен бірге адамгершілік ә, мәселелерің сосын діни позицияларың жеке ұстанымдарың принциптерің деген кезде ә, осы абыралының синдромы ә, мені қатты ойландырады және осы тезге салып отырады мен жазушы болсам иә бұл арман менде де болған бір кезде ә, мен жазсам ыыы бүгінгі біздің өзіміздің түбірімізден ажырап қалған және өзінің ыыы іші сыртының қайшылығына түскен адам туралы жазар едім ол бірінші кезекте абайдың шығармалары академиялық екі жинағы сосын тоғыз жүз тоғызыншы жылы шыққан бірінші кітабы сосын ә, мәшһүрдың жекелеген томдары бар жиырма томдықтың ішінде ә, шәкәрім бар олар мені түзеп отырады мен ә, соларға қарап өзімнің иттігімді танимын екі беткейлігімді көремін содан тіпті өз өзіме жасаған сатқындықтарымды оқимын сөйтіп өзімді ремонттаймын жаңа жөндеуге керек болады. Енді студент күнімізде жиі бардық одан кейін жасыратыны жоқ менің соңғы көргенім осы ковидтің алдында алдында болғанда одан да бір жыл бұрын шығары мынау астанада қуанышбаев атындағы қазақ драма театрында кімнің қойылымы болды әміренің жиі болып тұрды ғой сол әміре қойылымына бардым керемет әсер етті маған бұл енді қазақтың баласының алдындағы борышы шығар ө, оны оқып береміз кейде балалар кілең жануарлар туралы ертегіден мез болып кетеді сол кездерде қиялдан құрастырып айтасың кейбір элементтерін қосып енді балаларым әдебиетке әр баланың әртүрлі бәрі әуес деп айта алмаймын бірақ әдебиетке өлеңге құмарлары бар ішінде олар жаңағы өлең абайдың өлеңдерін мұқағалидың өлеңдерінен жаттайды жатқа оқиды кейбір нелерге қатысады бұл процесті мен еуропадағы мынау қағаз кітаптан шеттеген бір тұсы болды ғой сол кезеңмен салыстырам. бірақ олар бәрібір қайтып қағаз кітапқа келді сондықтан бұл қағаз кітаптың құндылығы ә, яғни ол қағаз кітаптың құндылығы емес адамның ә, түйсігінің құндылығы яғни көру түйсігінің және ә, объектінің құндылығы ғой ол нәрсе жоғалмайды деп есептеймін өзімнің жеке кітапханам бар әрине Ө, мен көбінде танымға әсер дүниелерді көбірек жинаймын екінші ол әрине таным деген соның ішінде әдебиеті де ө, мәдениет философия дін барлық тақырыптар бар осы дүние маған қызық сосын мынау жаңа технологиялық үрдістерге жазылған кітаптар бар ғой соған байланысты журналдар басылымдар осыларды көбірек жинаймын қазір мен ә, мирас күмісбайұлы деген бауырымыздың супер жады деген кітабын оқып жүрмін енді менің талған басқа оқырман кім деген ә, әңгіме ол тіпті мүлдем басқа сұрақ сондықтан әркім өзінің ә, талғам көкжиегіне ә, ыыы кітап оқу үшін адам өзін бірінші оқып алу керек шығар деп ойлаймын мен қай жерлерін ә, қандай нәрсе керек маған деген мәселе шешеді ау деп ойлаймын бұл сұраққа да әркім осы тұрғысынан келсе екен деп ойлаймын енді бұл жерде мораль соқ кішкене әбестік болатын шығар бірінші мынау кімнің стивен Феридер стар деген кісінің ұмытылған ұлылық орта азия араб шапқыншылығынан әмір ә, ә, темірге дейін дейтін кітабы бар ә, бұл кітап несімен құнды десеңіз мынау адам өзі өзінің меннен ішкі дүниесінен сосын қоршаған ортасынан тарихынан ә, қоршаған орта дегенде ол тек қана мынау болмыстық орта ғана емес географиялық ортадан да тұрамыз ғой мен қайкең қай жерде өмір сүріп жатырмын деген сұрақ осы сұраққа ә, бір жақсы ақиқат тұрғысынан жауап береді деп ойлаймын осы кітап өйткені бұл жерде біздің болмысымызды құрайтын ә, мынау ә, қазір комплекс бар ғой жастарда қазақта ғылым жоқ біздің далада ғылым болмаған ә, деп өзінің ұлтын менсінбейтін ә, синдромдар бар осылардың барлығына яғни бізді бір космополиттіктен құтқаратын сияқты осы нәрсе және өзіміздің менімізді ә, табуымызға кішкене көмектесетін септігі тиетін кітап сосын ә, екінші мынау клаус Шуаптың төртінші индустриялық ә, революция деген кітабы бар бұл жаңа айтып отырмыз ғой адам кеңістік яғни мен қандай кеңістікте өмір сүріп жатырмын деген мәселеге осы кітаптан жауап табады әрине бұл кітаптың кейбір мазмұндары көнеріп барады күн өткен сайын ол ә, ә, жақсы кітап болғанына қарамастан бірақ біздің қазақ қоғамы үшін және біздің ә, жалпы халықтық сипаттағы тұрғысынан ұсынып жатырмын бұл кітаптарды ә, өзіңнің сүйікті мен бұл бірдей болу болмауы ә, неғайбыл сондықтан біздің ұлтқа бір керек кітап деп ойлаймын технократтық болмысымызды қалыптастыруға заман қалай кетіп барады анау абайда бар ғой Ә, заманды меңгеру дейтін әңгіме заманды қай жан билемек дейді ал ә, біз сол заманды билегіміз келетін болса онда біз өзіміз жасап жатқан кеңістіктің үдерістерін меңгеруіміз керек осы тұрғысынан көмекке көмі келетін кітап енді үшінші мынау кімнің мұхтар мағауиннің үшінші мынау мұхтар мағауиннің шақан шері деген кітабы бар бұл ө, не үшін ұсынып жатырсыз десеңіз бұл кітапта жазушылық шеберліктің бір үлгісін байқай мен өзім қандай ә, яғни ол жерде жолбарыс пен адамның яғни жаратылыстағы екі болмыстың шайқасы және адам болмысы кейіпкер жаңағы шаханның отбасын қорғауы сол жолдағы өзінің бастан кешкен трагедиясы осыны суреттеп шығу бұл енді ә, жолбарыс пен адам ортасындағы хикая мынау ә, кинода әсіресе шақтармен сұлтан әмірлердің бір герей қақарман жасау үшін қолданылатын эпизодтар болды ғой ал енді ә, біздің әдебиетімізде сонымен бірге әлем әдебиетінде бұл роман ретінде жазылып кеңінен адамның психологиясы ә, жануардың психологиясына дейін өту бұл сирек кездесетін сондықтан бұл қалам ұстағысы келетін қауым үшін ізденістің керектігін дәлелдеп беретін кітап деп есептеймін төртінші кітапқа мен ә, ә, қазір оқып жатқан мирас күмісбай бауырымыздың супер жады деген кітабын ұсынар едім өйткені біз ә, және, өз болмысымызды қазақ айтады өзін таныған құдайын таниды дейді бұл сөздің астары енді әркім әрқилы түсінеді осы кітап тұрғысынан келетін болсақ біз өзімізді игермей жатқанымызды байқаймыз мысалы мені бұл кітап өте керемет бір сең соққандай дәрежеге түсірді 12 екі мың кітапты жатқа білетін адамдар туралы бір жолда қырық ә, елу картаның номерін бір қарап жаттап алатын адамдар туралы бұл керемет ізденіс емес пе біздің қазақ баласына ә, осындай деңгейге өту керек қой бірақ өзіміз сезінеміз осының жолдарын бұл кітапта көрсетеді бұл өзі жаңа шыққан кітап шыққалы көп бола қойған жоқ а, бұл басылым біздің өзімізді егеруімізге өте көмектеседі екен сол тұрғысынан ұсынып отырмын енді бесіншісі а, мен абай туралы естеліктер кітабын ұсынатын едім бұл енді ұлттың а, бас ақыны ретінде а, мойындалған ал а, ақындық дегеннің өзі бұл а, таным деп есептеймін мен және ілгері ойлаудың платформасы деп есептеймін осы тұрғысынан абай біз ойлаймыз көбінде абайды бір супермен сияқты құдай бере салған осылай қылып жаратқан деген осы комплекстерді талқандайды абайдың өзінің жеке ізденісін ә, және өзің қалай тәрбиелеген осы жолда қалай қызмет атқарып күрес жасау керек екендігін осы кітап түсіндіріп береді деп ойлаймын және адамдар үшін көптеген танымдарға жол ашады сол естеліктің өзінде мынау абайды неге ұсынбайды деген сұрақ шығатын шығар сүйікті кітап деген мәселеден келгенде абайды екінің бірі түсіну мүмкін емес ол енді басы ашық дүние оны өзі де айтады мен көкірегі сезімді тілі орамды жастарға жаздым яғни келер буындағы сөз танитын көкірек көзі ашық адамдар үшін осы жердегі танымдарды қопарып ала алатын сілкіп шаң тозаңнан арылтып көре алатын адамдарға жаздым дейді ал бізде екінің бірі ондай емес қой ал енді ақыл ойдың батырлығы ол екінің бірінен шыға бермейді сондықтан бұл жерде ө, абай туралы естеліктер ол өмірге жақын адамдық факторға жақын сондықтан осы кітапты ұсынған болар еді.